Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы дәрігерде. Жаңа сөздер, новые слова. Дәрігерде, у врача, ауырады, болит, тіс, зуб. Төртінші сабақ. Дәрігерде. Бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Сенің тісің ауыра ма? Менің тісім ауырады. Менің тісім ауырмайды. Екінші тапсырма. Кесте бойынша айт. Менің тісім ауырады. Менің қолым ауырмайды. Менің аяғым ауырмайды. Үшінші тапсырма. Толықтырып айт. Менің қолым ауырады. Менің тісім ауырмайды. Менің аяғым ауырмайды. Ауырады, ауырмайды. Есте сақта, сенің тісің ауырады ма? Төртінші тапсырма. Тыңда, қайтала, оқы, үлгі бойынша сөйлес. Сенің тісің ауыра ма? Иә, ауырады. Сенің тісің ауыра ма? Жоқ, ауырмайды.